демалыс күндері бірнеше төтенше жағдай тіркелді балқаш қаласында үш жасар бүлдіршін бесінші қабат терезесінен құлап мерт болды бұдан бөлек қаладағы рестабарлардың бірінде жастардың жаппай төбелесі орын алған полиция баспасөз қызметінің хабарлауынша оқиғаға қатысы барлардың бәрі бөлімшеге жеткізіліп сараптама тағайындалды тағы бір тосын жайтта қоқыс таситын жүргізуші өзін айналасындағыларды және техниканы құтқарды автокөлік кузовындағы қоқыс ішінде өрт тұтанғанда ер адам абдырап қалмай керісінше тез арада қоқысты арнайы алаңға төгіп өрт сөндірушілерді шақырған зардап шеккендер жоқ қоқыстың жану себебі анықталу үстінде